Бәріңе сәлем, достар! Бұл, короче, неге бұлай қостың видеоны нормально емес деп. Достар, короче, бізде ауылда мына жақта бір полиция келді. Сол біздің барлығымыздың ақшасын ұрлады, житель барлығын. Мен қазір соны тонайын деп бара жатырмын, достар. Достар, еще арнаға тіркеліп кетіңдер. Так, міне, үйі, қараңдаршы, ё-моё, кілттеп тастаған ғой. Қазір ашу керек болады. Неме, ломбайды, мә, достар, менде лом болып еді. Және жарайды, мына киркамен аша береміз. Мә, достар, ашылды. Так, так, достар, анау қайда ол? Достар, как раз ана ұйықтап жатыр. Айбай, достар, мына жақта неден көп ақша. Мына жақтан бүйтіп не істейміз? Алып аламыз барлық ақшаны. Бұдан да бөлек ақша болу керек. Жительдердікі, 10 жительдің барлығыныкін ұрлап. Так, достар, мына жерде не бар екен? Сундуктың астында не бар? Қалғансың ғой сундукты. Сундуктың астынан, ой, төсектің астынан сундук, сундуктың астынан сундук. Так, енді, достар, тез барып мынаны қойып, ақшаны алып, сосын мен потом жительдерге таратып беремін. Короче, солай. Енді видео тез болуы мүмкін, енді сол кешіріңіздер, егер де тез болып жатса. Так, ё-моё, енді мына полицияны енді ұрламайтындай қылдырту керек қой. Так, достар, бізге мен ломамайды екен, атып тұрса бір ұратын. Мә, мен ломайды, ё. Мынаның ішінде жоқ, қайсының ішінде алып тұр осында? Барып көрейікші. Ё-моё, ломымды жоғалтып, лом керек қой бізге, опасно ол ломды алып. Мына ішінде жоқ, мына ішінде жоқ, мына ішінде жоқ, мына ішінде па? Ойбай, жоқ, мынаның ішінде жоқ. Достар, қайда кетті? Жарайды, жоғалған нәрсе жоғалды. Енді главное, анау тұрмай тұрғандай тез кетіп қалу керек бізге. Так, все, достар, біз алдық мына ақшаларды. Енді, мә, есікті неге жаппай кеттім мен? Ана жерде есікті алып, ладно, мынасын салып. Так, мынаның барлығын алдық. Енді мынаны аламыз да жабамыз. Все, енді, достар, біз мынаны апарып не істеуіміз керек? Жауып қояйық, дым болмағандай болды. Короче, енді, достар, біз таңертең болғанын күту керек бізге. Енді, достар, таңертең болған соң қазір мен ұйықтап тұрамын. А, айтпақшы, мына үстіме сезіп тастау керек қой. А, достар, айтпақшы, еще мен мынандай не, өзіме не киіп алған болатынмын, мынандай рабочий, бірақ оны неге кие салдым ұрлыққа? Просто мен отпечаткам қалып кетсе, ё-моё, не болады да, мені ұстап алады да, одан кейін маған хана болады. Ал теперь өзім салдым. Короче, достар, мен қазір ұйықтап тұрамын и сосын несі болғаннан кейін келемін. Так, ё-моё, достар, таңертең болды. Сағат неше болды? Таң, ойбай, 8-ден кетті да. Айтпақшы, кеше екен. Все, достар, енді бізге жительдер табу керек. Енді жительдерге барып айту керек оларға, типа мен олардың, ей, мыналар қайда, жительдер? Это мэрдің үйінде шығар, может быть. Ё-моё, достар, қайда аналар? Так, ей, мына жақта неге қатып тастаған? Ладно, мына жақта біреу бар ма? Хотя бы мына жақта бар ма? Ё-моё, достар, жительдің барлығы қайда кеткен? Может быть, мына жақта? Мә, мына жақта да жоқ. Сонда қай жақта ол? Мына жақта емес па? Мына екі үйге, бірақ бұл екі үйге бүкіл житель қайтып шығады. Мына жақта ешкім жоқ, мына жақта да жоқ. Әлде мына жақта емес па олар? Мә, анау әлгіден кейін қалып кеткен ғой. Ё-моё, мына жақта да жоқ. Мына жительдер қайда? Даже магазиндегі продавецінен сұрайыншы, жительдердің барлығы қайда кетті екен. А то че-то бір нәрсені да Таптым, таппай жатырмын жительдерді. Ей, че там, қалайсың? Жақсымын, өзің қалайсың? Короче, жительдер қайда? Білмейсің ба, не? Олар біздің ақша ұрланды деп неге кетіп қалды ғой, қалаға. Там қалаға кетіп қалды ма, не? Иә, қалаға кетіп қалды. Мәссаған, енді не істейміз? Қашан келетінін айтпады ма? Жоқ, айтпады. Біз айтып сұрағым негізі. Сенде хотя бы бір жительдің болсын номері бар ма? Жоқ менде. Ана полицияда бар. Полиция? Мен оған барғым да келіп тұрған жоқ. Ё-моё, достар, енді не істейміз? Номер жоқ. Я хотя тоқтаңдар, менде соткам көрінсе де, иә? Бір нәрсе тексерейік, мен номер жительдің. О, міне тұр ғой телефоным. Так, жительдің номері бар ма, іздейік. Так. Жоқ, жоқ, мынау емес, мынау емес, мынау емес. Житель? О, достар, бар екен менде. Қазір звондайық. Так, все. Короче, че там, житель, қалайсың? Жақсымын, өзің қалайсың? Е, сендер қайдасыңдар? Біз қалаға кеттік бүкіліміз. Қашан келесіңдер? Білмеймін, бір ма, 2 ма, 3 аптадан келетін шығармыз. Ана полиция кеткеннен кейін. А че, неге? Тағы да ақшамызды ұрлап алса, бізге жаман болады ғой. Е, менде бір жақсы жаңалық бар. Қандай? Полиция кетті ма? Жоқ, бірақ мен сол полицияның қайда, иә? Иә, полиция не болды? Бүкіліміздің ақшамызды ұрлап, енді сендер таппай қалдым, сендерге таратып берейін. Онда біз 1-2 аптадан кейін барамыз. Не, полиция кетті кейін, короче, шақырасың ғой. Сол кезде барып өзіміздің ақшамызды бересің ғой. Давай, давай. Бірақ тез келіңдерші, мә, анау полиция тез кетсе екен. Давай, давай. Так, все, давай. Мә, достар, короче, жительмен сөйлестім. Енді полиция кеткеннен кейін шақыр деді. Енді полиция кеткенін күту керек. Так, ал сендермен болған мен, Данияр, и және сау болыңдар.